еліміздің шығысындағы рейдер қаласында су тасқынына қарсы жұмыстар қыза түсті Өткен ондағы елді мекендердің көбі таулы аймақта орналасқан су тасқынын болдырмау үшін қала маңынан 70 мың текше метрден астам қар сыртқа шығарылды ал арықтарды тазалауға коммуналдық мекемелерде резервте тұрған арнайы техникаларда тартыла бастады мамандар жалпы ұзындығы 7 шақырым болатын 6 арнаны ерітіп 13 арықпен су өткізетін құбырларды тазалады дәл осындай жұмыстар алтай таулы аудандарында да қолға алынды онда су басуы мүмкін деген 12 қауіпті учаске анықталған айта кетейік әзірге өңірдің тұрғын секторлар Да су басу оқиғалары тіркелген жоқ 74... бүгінгі күні жергілікті атқарушы органдардың күшімен 74 мүн текше метр қар сыртқа шығарылды мұнымен қоса шамамен 12 шақырым болатын арық жүйесі тазартылды